Заттарын ақтарамыз. Қайсысын ашсам болады екен? Мынаны ашамын. Жоқ, мынаны ашамын. Мынаны ашамын. Неткен? Вау! Осындай, осындай суы. Және перышки. Попкорн. Чипсы. Круассаны. Яшкино. Және екі мармелад. Аяла менен тығып тамақтар жейді екен. Аяғындағы полкада не бар екен, Айзере, қалай ойлайсың? Не бар екен? Ашып көреміз ба? Кеттік, ашып көреміз. Аяла менен тығып осының бәрін қолдана ма? Мынаны қарасай, алсай, алсай, не бар мына? Мынаның ішінде осындай заттар Өлә. бар екен. Вау! Вау, е, мына Менің фанатым, а? Куроми. Вау, өте күшті. Саған ұнап жатыр ма Аяланың заттары? Иә, маған қатты ұнап жатыр. Өлә, күштісін ай. Мынау не? Осындай блокнот. Блокноты бар екен, қараңдар, мына Куроми блокноты бар. Мә саған. Тағы не бар? Осындай аю бар екен. Мә, аю бар екен ғой. Тағы не бар? Мынау не? Аяланың осындай ойыншығы бар ма? Өте күшті ғой. Не ол, Айзере? Осындай мыжатын антистресі. Антистресс па? Мә саған. Осындай қаламдары. Мынау не, пенал ма? Иә. Ол да Куроми ма, не өзі? Ол единорог. Единорог екен ғой. Мә, достар, күштісін қараңдар. Мә, осындай фломастері бар ма, не? Фломастер күшті екен, иә. Мә, не деген күшті мына фломастер. Сурет салатын болып тұр ғой. Мә, мә, Осындай мына блокноты. Пони блокнот қой, не деген, қанша, екінші блокнот уже. Иә. Өлә, мынау блокноттар жинап тастапты ғой, достар. Мәссаған. Тағы көп. Тағы да блокнот па, Куроми ма? Мә, мына ішінде не бар, достар? Ішінде не бар мынаның? Аяғы Өлә, суреттерін салған сурет екен. Жазу бар е. Мынау есеп шығарған ба, немене? Мә, мә, күштісін ай. Ендігі блокнот. Тағы блокноты бар ма? Ішін сәндеген екен. Күшті, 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 Айзере. Анау не, ананың ішінде? Салфеткалар Аяланың. Салфеткалерін қара, ол да Куроми ма? Иә. Не деген күшті мынау. Осындай ойыншығы бар екен. Ой, мынау фонарик қой, фонарик, қараңдар. Өлә, бұл фонарикпен не істемекші бұл? Сонда Аяла Не? түнде не істейді екен? Сонда түнде шынымен Аяла не істейді фонарикпен? Ары қарай көреміз, тағы да не бар? Және осындай наушнигі бар екен Аяланың. Мә, мынау наушнигі ма, AirPods па? Не деген күшті AirPods, шамал жауыр. Бұл Мә, осындай Аяланың басына тағатын бар ма, не? Мә, ая Өте күшті басына екен. Басына тағатын несі мынау? Күштісін, Айзере. Осындай Куроми заттары бар Мә, екен. мынаны беш, мынаны беш, мынаны беш, мынау қандай, мынау қандай? Күштісін ай, мынау ше? Осындай антистресі. Өлә, мынаны қарасай, Айзере, мынаны қарасай, мә. Мәссаған. Өлә, мынаның эмоциялары күшті ғой, істемей қалды. Е, мынаны қарасай, Айзере, бүйтеміз. Өте күшті екен. Е, мынау сенің түрің ғой, кәні. Және осындай салатын Мә, мынау заттары. салып, осыған салады ғой, иә. А, мына жақта не бар? Мына қарсы қойып қойғандан мына Мә, бөпе. Аяланың. Анау бөпе ма, не мынау? Аяланың бөпесі ғой. Ой, а, мынау ше? Аяланың пони. Аяла пони жақсы Мына кішкентай көреді. кезінде ойнаған ғой, иә, пониде. Иә. Мынау ше, мынау? Мына осындай су ішетіні. А, Аяланың су ішеді. Мәссаған. Сумкалары. Сумкалары. Мә, күштісін ай, сумкалары. Аяла менен тығып сосын сумкалар ұстай ма? Сумкасын ашамыз, а? Ашамыз ба? Кеттік, Сумкасын ашамыз, достар. Достар, сумкасын ашамыз ба? Жазыңдар комментарийға. Мынаны қарасаңдаршы, күштісін. Мында брелогы. Брелогы бар екен. Сумкасын жерге қойсын, жерге қой. Мынаны қараңдар, достар, не деген зат мынау? Мә, ашай. Ашай. Не бар ішінде мынаның? Аяланың кітаптары. Мынандай кітабы бар екен. Ана тілі. Ана тілі. Осындай тапсырмалары. Үйге берген тапсырма ғой мынау, иә? Иә. Мә, Аяла осындай күшті киім киемін. Мә, анау өзінің киімі ғой ненің, мектептің, иә? Иә, мә, күштісін ай. Күшті екен ғой. Тағы Және не бар? осындай күнделіктері. Мә, Күнделік, күнделігін ашып күшті. көрейік та. Күнделігінде қандай екен? Қандай баға бар екен Аяланың күнделігінде? Мә, Мә, бестер бар. 5 қой мынау. Вау, 5 қой мынаның бәрі. Е, мә, күшті бестер бар екен. Сен Осындай. Сен 5 бар ма? Сенде? Шыныңды айт. Шыныңды айт. Аяланың бесім жоқ. Е, Омар ұйықтаған, аяқтан бәрін құртып жүр. Аял Осындай ұйықтап аяғын. жатқан кезде бәрін шаш шашып кетеміз қазір, достар. Тұрғаннан кейін не істейді екен ол? Мынаны қарасай, мынандай андай түрлі түсті қағаздар ғой. Мә, мынау золотистый екен ғой, мә, алтын. Мынау Мынау күміс қой. Достар, в общем, бізге подписаться деген кнопканы подписаться деген басып қойыңдар, комментарий жазыңдар, лайк басыңдар. Сонда мынандай түсті, бірінші мынандай түсті кнопка аламыз, екінші мынандай түсті кнопка аламыз. Го, кеттік, иә? Иә, кет. Тез тез, тез тез басыңдар, смело, ары қарай көреміз. Осындай ана тілі дәптері, мә, күшті қылып қаптапты ғой. Не деген ана тілі, мә? А бұны ашып көреміз ба? Мә, Е, Аяла өлә, жұлдызша. Жұлдызша алыпты ғой. Мә, жұлдызша алыпты ғой. Мына үй жұмысын істемеген ма мынау? Андай қарсы, мынандай қойып қойыпты, үй жұмысын істемеген ғой мынау, мә. Көріп қойдық. Мынау не? Аяланың математикасы кітабы. Вау, математика мынау кітабы екен, Аяла деп жазып қойыпты. Дәптерін ашыңдар, дәптерін ашып көреміз. Дәптерін ашып көрейік. Вау, мынау үй бес. жұмысын бәрін шығарып тастапты ғой. 60 қосу 40, 100 дейді. Мә, мынаны қараңдар. Вау, мына мына арада төрті бар екен. 5. Енді математикадан 4 деген болады, иә? Иә. Математика қиын ғой, достар, математикадан. 5. 5. Әні. Мә, 5. Е, достар, математикадан қаншаға шығып жатсыңдар, жазыңдар комментарийға. Ойбай, күштісін ай, математика. Ары қарай не бар екен? Мә, мынада блокноттан көп нәрсе жоқ қой. Немене блокноттың? Мә, күшті қылып. Не жазыпты? Осындай суреттер. Суреттер, вау, күштісін ай. Мә, Аяланың осындай пеналы бар. Міне, өте күшті. Күшті пеналы бар екен, мә саған.